Түркістан облысының Сайрам ауданында Польша инвесторлары жылыжай құрылысын бастады. Оған 13 миллион евро жұмсалады. Бұл жоба Қазақ инвест және жергілікті биліктің қолдауы нәтижесінде жүзеге асып отыр. Жылыжай құрылысы бір айда бітпек. Кешенге 150 адам жұмысқа орналасады. Оған егілетін қияр мен қызанақтан келер жылдың 40-гінде алғашқы өнім алу көзделіп отыр. Бақша гидропоника әдісімен өсіріледі. Жылыжайдан жиналған өнім Ресей мен Қытайға экспортталады. Инвесторлар сондай-ақ жоба сәтті басталса, оның екінші кезеңін жүзеге асыруға да ниетті. Ол кезде кешенде 300-ден астам адам жұмыс істейді деп жоспарланған. Шаг огромный вперед для взаимного сотрудничества. Польшалық инвесторлардың Қазақстанға қызығушылығы ерекше. Әсіресе, ауыл шаруашылығы саласында екіжақты тиімді жобаларды жүзеге асыруға ықыласты. Жыл соңына дейін Қазақстанға агроөнеркәсіптік жобалары бар тағы бір қатар польшалық компания басшылары келетін болады.